Жетібай кен орнында жарылыс болып, бір адам қаза тапты. Қайғылы жағдай кен орнында монтаждау жұмыстар кезінде болған. Алдын ала мәліметтерге сүйенсек, Жетібай мұнай-газ мекемесінде Великая Стена бұрғылау компаниясы дәнекерлеу жұмыстарын жүргізу кезінде жарылыс болған. Қазір оқиғаның мән-жайы тексеріліп жатыр. Ал салдарынан газ электр дәнекерлеуші Қазақстан азаматы оқиға орнында мерт болды. Ал бұрғылау қондырғысының шебері Қытай азаматы басынан жарақат алып ауруханаға жеткізілген. Пострадавший поступил 29. Науқас 29-шы сәуір күні ауруханаға түсті. Медициналық тексеруден өтіп, бас сүйегі рентгенге түсірілді. Дәрігерлер оның жағдайы қанағаттанарлық деп бағалады. Ешқандай шағымдар болмаған соң, ол үйіне жіберілді.